Мемлекеттік сектор мен шағын және орта бизнес арасындағы бюрократия тыйылар емес. Бұл сыбайлас жемқорлық фактілеріне алып келуі мүмкін. Нұрсұлтан қаласының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаменті қалалық кәсіпкерлер палатасымен кездесу өткізді. Шара барысында мемлекеттік сектор мен бизнестің қарым-қатынасы сөз болды. 2022-2026 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру бағыттары талқыланды. Дөңгелек үстел форматында өткен шараға қалалық әкімдіктер өкілдері, кәсіпкерлер палатасы, қоғам белсенділері және бизнес өкілдері қатысты. Көбісі бізге арызбен келеді, бірақ әрі қарай түрік деп сұраған кезде айтпайды. Оған әртүрлі себептер бар. Себебі біріншіден бизнесті жабу олардың қолында, мемлекеттік қызметкерлердің әрекеттеріне байланысты. Ең үлкен мәселе бұл жердегі көп адамдардың жеңіл жолдарды тауып әрекет жасау. Көп жерде бәрі осы мәселенің бәрі жариялы түрде өту керек. Сонымен қатар елордалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаменті мемлекеттік сатып алу порталына мониторинг жүргізіп, тауарлар мен қызметтердің 1,4 миллиард теңгеге дейін негізсіз көтергендерді анықтады.